Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун бөлүү юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз эги атка эги ер деп аталган радио берүүбүздө. Мине бир жылдан артык заманды мыңлаган кралдастарыбыз, солардын арасында биздин ноогай ясларыбыз Украинанын жеринде айрым аскерчилик операцияда жигитлерше катнашадылар. Берилген буйрукту толтура келип, өкүнүшкө бир кесеклер саулыкларын жоядылар. Башкалар жашоолорунан айрыладылар. Эне сүйтүп, яңларда Аштархан областынан Красноярск районунан Жанай аулунун жашоочусу Равил Кустя Аевтинде өмүрү кыска болду. Равил 2003 жылда Жанайдын орто мектебине барган, 2005 жылда онун ата-анасы Харабали каласына көчкөндөр, эми бала со жылдан алып каала мектебин жоклап баслаган. Шагы жеткенде 2016 жылда аны аскерге чакырганнар. Ясадем Архангельск областынын ракета аскерлеринде кызмет кылган, тууган областына кайткандан соң эс аракетине кирискен үйлөнгөн яс айылды ул бала туган. Озган жылдын октябрь айында мобилизациядан калыбында айрым аскерчилик операцияда катнашуу үчүн Равил Украинага жолланган. Быйылдын 23 февралында өзүнүн аскерчилик эсепларын чечүүнүн барысында ул жигитлерше ян берген. Өлгөндөн соң Равил Кустяевди эрлик ордени менен сабалаганнар. 25 yıl ol yaşalının tek bası dep oylaysın. Ama sol şakta da batır degen at berilip, adenin yaşavı özülmege boladı. Ravil'den ata anası Ali Koop zatlarda anlamaytağın 5 yaşındağı ulu Emin, kardeşleri, yuvukları, dostları onu endi bir de kürmekler. Kralımızdan tınışlığı, kelek arkalarının kaoslığı üşün yaşavın ayamay bergen Ravil Kustyaev erliktin yigitlik көрімі болып, дайымға олардың жүректеріне қалайықлар. Бәтірге өмірлік естілік. Өлмегенде не өлмейді дүниеде? Адамдарда ярық үміт өлмейді. Жақсылыққа сену деген өлмейді. Көздерімде дүние жүзі өлмейді. Ирауларның жыр шығарған өнері соқландыртып бір заманда өлмейді. Адамдардың ақиқат пен айтылған өмірлікті ақыл сөзі өлмейді. Иса Капаев. Иса Капаев 1949 жылдың 16 июнінде Еркенюрт ауылында туған. 1966 жылда Черкесин орта школа интернатын оқып бітірген. Оның бірінші ятлаулары М хабарлары 1968 жылда орыс М ноғай тілдерінде баспадан шыққандар. 1974 жылда Юнес деген журналда ярық көрген Вернес Ачагу деген хабар үшін Иса Суюнович сол баспа амалының барғысына тиесілетілген, ем оның аты Саулай қыралымызға белгілі болған. 1970 жылда ол Москвадың Максим Горький атлы Адебиет институтына оқымаға түскен. 75 жылда оны құтылып, сол оқ жылда Черкесте ноғай тілінде «Қоржын» деп аталған бірінші кітабын шығарадым. Сондай болып язушының язғанлары «Дружба народов», «Знамя», «Дон», «Современник», «Советский писатель», «Советская Россия», «Молодая гвардия» деген россиялық баспаларында ярық көргендер. Оның кітаплары М. айырым шығармалары Қазақстанда, Турцияда, Болгарияда, Украинада, Польшада баспаланғандар. Поляк, болгар, украин, казак, түрк эм көп өзгө тилдерге кошулгандар. Иса Капаев ноогай эм орус тилдеринде баарысы 31 китаптын автору болду. 1998-2001 жылдарда Иса Суюнович Карашай Черкеш Республикасынын маданият министерствосунун алдышы специалисти 2001 жылдан алып Карашай Черкеш Республикасынын Язуучулар Союзунун адабият консультанты эм Россиядын адабият фондунун бөлүк директору болуп каршыккен. Адабият жаратуучулугунда тапкан жетимиштер үчүн 1998 жылда ул Умар Алиев атлы
Халқлар ара барғы 2008 жылда Қарашай Шеркес Республикасының президентін барғысы мансауғыланған. 1999 жылда Иса Капаев 50 жылдық мерекесін белгіледі. Ем Қарашай Шеркес Республикасының халқ жазушысы деген атқа тиісті болды. Иса Капаев көшіру әрекетлігі мен етімісілі кәрлейді. Ол әлгі заманда Ноғай тілінде Архона Енисей язулары деген текстлерді Юсу Баласугунидің, Ахмет Ясавидің, Сейф Сарийдің язғанларын көшірген. Көшірулер Ноғай поэзиясының антологиясына Черкес қаласы 2010 жыл кіргізілген. Иса Суюнович «Русско-ногайский разговорник» деген ентіктің авторы түзіпшісі болады. 1990 жылда «Язушыдың сөлдер» деген романы баспадан шыққан. 1990-2000 yıllarda yazılışының Бөн Оғайша ем орыша yazılған кітаплары түрлі кітап баспаларында яры көргенлер. Тал теректің бұтақлары тиеді менің бетіме. Дүния өмірлі сенің көздеріңде. Салам Михаил Андреевич. Дердәзі. Бұр шығармалары авторын дұрыс yazılışылық yolda ем оның етімістері әлі ақында айтадылар. 2004 yılda Ставропольдің «Шат Гара» деген кітап баспасында оның «Бессмертная смерть» деген тарихлық эссе кітабы дүния көрген. Бұл шығарма Россияда ем Қазақстанда бір неше кере баспаланғандар. Айтпағы 2008 yılda Қазақстанның Астана қаласында аударма баспасында ол кітап «Бессмертная степь» деген атпан баспаланған. Сол оқ yılda Москваның «Голос пресс» кітап баспасында Иса Капаевтың «Бір Йорыққа», «Синие снега», «Маниста» деген кітаплары баспадан шыққанлар. Оның «Сказание осын тасылы» деген кітабы Қазақстан Республикасында қазақ тілінде екі кере шыққан. 1978 жылда «Современник» кітап баспасында «Бар сонда яслар» деп аталып шыққан повестілер ентігі үшін Иса Капаев Островский атлы «Саулай союзлық адабиат» конкурсында еңушілердің бірісі болып лауреат деген атқа тиісті етілген. Иса Капаев оқудан туған яқларға қайтып халық ярыту деген үйде Қарашай Шеркес Облыс музейінің құлықшысы, Қарашай Шеркес педагогикалық институтының тамада оқытушысы, Язушылар союзының пропагандалау бюросының директоры болып істеген. 1991-1996 жылдарда Иса Капаев «Половецкая луна» деген әдебиет публицистік журналының бас редакторы болып әрекетлеген. Журналдың бәрі номерлерінде Ноғайлардың ем өзгі түрк халықтарының тарихы ақында белгісіз материаллар баспаланғандар. Иса Капаев республикамыздың еркін халқы ауылын, Ноғай халқының тарихының ем культурасының музейін ұйғанлады. Иса Капаевтың әлемілік тергеулері Москвада, Астанада, Астраханьда, Махачкалада баспадан шыққан түрлі түркологиялық ентіқларға кіргізілгендер. Иса Капаевтың аты Ноғай адабиятының классиклердің атларымен бір сыдырада дүниядың Ноғайлары яшайтаған бәрі қыралларында белгілілер. Язушы орыс тілінде жазаттаған үшін оның шығармаларын тек Ноғайлар туы көп түрлі мілетлерінің елшілерді сүйіп оқидылар. Иса Капаев 2002-2004 жыларда Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің грантына тиісті болған. Ол Россия Федерациясына ем Қазақстан Республикасының маданиятларын сыйлы әрекетшісі, Қарашай Шеркес Республиканың халқ язушысы, Россия Федерациясының Язушылар Союзының ағзасы, деп язады жоғары категориялы оқытушы Насыпхан Даулова. Ерлаш десең, ерлар едім, домрам шегі үзілген. Айчы десең, айтар едім, сөзім дерті. Айчы десең,
айтар еді. Сөзімдер бұзылған. Yerlerdim yuvam bağım kesilgen Hasret kengi sorar idi Sakalsız da akıl Hasret kengi sorar idi Sakalsız da akıl yok Bileyim bir edi Tüpliyek soyar edim Yanda kara kızdayım Tüpliyek soyar edim Yanda kara Serdim zaman yetip tozdurgan Ortekimdi şerterdim Kınaribim kızılge Ortekimdi Derdim Kınaribim Üzülgen Katlamamdı Yasar edim Tandır süngün Tezek Bazalı yırlar idi Yarlı tülüm baylanan Davazalı yırlar idi Yarlı tülüm Saklardım kırk badırım kırılgan Serbet sudu kıyardım Edil uzak yayık yok Serbet sudu kıyar edim Edil uzak yayık yok Kel oldurup sarışaydım
sarkın sana şeyi. Bəli yıldızlar söyle tınlağınız Kadriyadın mezarda degen yatlağın. Kıdıraman kezemen men mezarda, arsın tasta okuyman men yazular, o ne şaklı bu taslardın astında, koyulğanlar, boranlar man kızular. Mınesin tas, onun oyu bazğanlar, balen zaman kadımında koyulğan, baska sın tas, onda hanın jiyeni, balen zaman, balen koldan soyulgan. Bosırmanlar küne almay Alladan er yigittin yazgan atınsın tasqa, yüz yıllıklar yausın tasqa yigittin. Bilermiz biz tasqa tıklep karasaq. İmam, naur, hanlar, bekler, ingiler, eginşiler, etikşiler bəri bar. Bosırmanın mezarında er yigit atsız kalar degen xabar ne xabar. Basqasınlar bu tasların astında daimlıqqa koyulganlar Hatınlar, bir hatının atın körsem sıntasta, inanınız karaşınız sıntaslar. Bu hatının ulu bolgan ulu bi, bu hatından tuğan hanın kelini, bu hatından bolgan ulan pelvan, ol dağlarda bek yarağan elini. Sunkar kosum, sunkar kos, mezat gördün ışkanda. Айда яру сылу кыз, шықпадыма алдыңа, шықпадыма алдыңа. Sunkar kız, aman
санаттым этаға. Көре қалсаң сен оны, менен салам бер таға. Менен салам бер таға. Менен салам бер таға. Сумкар қосым сумкар қос, йолар бізді қосар ма. Ару ястан ару Бәлі ұлысылар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.